Жыл басталғалы өңірде 32 өрт оқиғасы тіркелген. Соның 9-ы облыс орталығында болған. Қызыл жалын 2 солтүстік қазақстандықтың өмірін жалмады. Көп жағдайда өрттің шығуына пешті дұрыс пайдаланбау себеп болып отыр. Сондай жағдайлардың бірі демалыс күндері Петропавлда орын алды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жұмысшы кентінің түпкіріндегі 2629 шақырым деп аталатын көше бойындағы 4-ші үйдің тұрғындары сен бүгіні таңғы 4-терде ұйқыларынан шырт оянған. Олардың баспаналары отқа оранды. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Үй иесі 10 жасар қызы мен жүкті келіншегін сыртқа шығарып үлгеріпті. Оқиға орнына келгенде баспананың кіреберіс бөлігінде от лапылдап жанып жатты. Үй қожайындары баспанада газ баллоны бар екендігін айтты. Біз тездетіп оны сыртқа шығаруға тырыстық. Қызыл жалының қора қопсыға өтіп кетпеуінде ойластырдық. Жалпы жалының шығуына пешті дұрыс пайдаланбау себеп. Қызыл жалын 60 шаршы метр аумақты шарпыған. Оны сөндіруге 15 адам мен 5 бірлік техника жұмылдырылды. Баспананың қазіргі жағдайы міне осындай. Есік-терезелері сынып, күл талқаны шыққан. Ал үй маңында шашылып жатқан жиһаз және ойыншықтарды көруге болады. Үй иелері уақытша туысқандарын паналауда. Қазір қолдарында құжаттары да жоқ. Ол туралы Кругловтар отбасы әлеуметтік желдегі жазбасында айтқан. Жанұяға көмек қолын созамын деушілер экранда көрсетілген нөмірге хабарласуларына болады. Мағжан Ахмадина, Александр Янсен, муниципалдық телеарна.